Алматының Алмалы ауданында биыл тұрғындардан 42 ауланы абаттандыруға өтінім келіп түскен. Тізімдегі мекенжайлардың басым көпшілігі біраз жылдан бері жөндеу көрмепті. Ескі тұрғын үй аулаларына жергілікті әкімдік соңғы жылдары көңіл бөле бастаған. Нәтижесінде балалар ойнайтын алаңдар мен скверлер орнатылып, жарық бағандары пайда болған. Бұл Шагабудин мен Чайковский көшелері бойында орналасқан тұрғын үй аумағы. Алмалы ауданына қарасты бұл мекен жайда бұл құрылыс қарқынды жүрт. Спорт құрылғылары орнатылып, алаңдарға резенке жабын төселді. Балалар ойнайтын аулалар шарбақтармен қоршалды. Десе де мұның бәрі жергілікті әкімдіктің жылдағы жоспарлы жұмысы. Бұдан бөлек ауданда халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында да шаруа жасалды. Осы жылы біздерде 42 ауланың ішінен 5 аула күрделі жұмыстардан өткізілді. Және де 21 аула халықтың бюджетке қатысу бағдарламасы бойынша 21 аула осындай күрделі жұмыстардан өткізіліп, тұрғындар өздерінің ризашылығын білдіріп отыр. Осылайша айнала жаңаша түрленіп, бос жатқан жерлердің көркі келісті. Бұған әсіресе балалар мен егде жастағы зейнеткерлер қуанышты. Жергілікті әкімдік өкілдері жобаны бастамас бұрын тұрғындардың талап тілегін тыңдайды. Тиісінше орындықтар мен балалар алаңы көпшіліктің талғамына қарай орнатылған. Осы Чайковский жақта тұрғанымызға 48 жыл болды. 48 жыл арасында біздің ауламызда тек қана кішкентай ғана детский площадка болатын. Қаншама әдемі скамейкалар қойды. Біз енді осы жерге далаға шыққанда демалатын орын болып бізге. Тым жақсы условия жасап берді. Мы стали узнавать. Ауланы абаттандыру жұмыстарының тұрғындармен кеңесе отырып жүргізілгені қуантады. Бәріміз көршілер болып шығып, демалып, серуен құруымыз үшін қажетті дүниемізді айтамыз. Аудан әкімдігі сол жоспар бойынша жұмыс жүргізеді. Жауаптылар мұндай жұмыстардың келер жылда жалғасатынын айтты. Жалпы тұрғындар тарапынан бұл 42 жобаға өтінім келіп түссе, оның 5-і аяқталған. Қалған 37 жоба алдағы жылға жоспарланған. Лағат Арғын, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.